Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралар кеңесінің 6-шы саммитін әлем елдерде бақылап отыр. Сондай-ақ ТМД мемлекеттері басшыларының кеңесі мен Орталық Азия Ресей саммиті өтеді деген жоспар бар. Әлем баспасөз өкілдері елордада өтетін бірқатар шаралар туралы не дейді? Толығырақ тілшінің материалында. Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары кеңесінің саммиті әлем назарында. Кей ақпарат көздері ол көкейкесті мәселелерді шешуге ықпалын тигізеттесе, кейбірі бұл саммит кеңеске мүше елдердің өзара ынтымақтастығын дамытады деген. Мәселен, Вашингтонның халықаралық саяси мәселелерді бақылайтын The Diplomat онлайн журналы саммит туралы былай деп жазған. Орталық Азия көшбасшыларының Ресейге бірқатар сұрағы бар. Әсіресе жақында жарияланған мобилизация және көршілдерге ресейліктердің келуі күрделі мәселе болып отыр. Қазіргі уақытта евразиялықтар арасында сенімділікті нығайту маңызды. Көптің көкейіндегі сұрақ Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралар кеңесі осы мақсатқа жету үшін платформа ретінде қаншалықты үлес қоса алады. Халықаралық шолушылар саммитте Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығыстар сияқты күрделі мәселелерді шешуге басымдық берілу керектігін алға тартады. Сонымен қатар, өзара мүше елдердің қарым-қатынасын дамытуға назар аударылуы тиіс деген мақалаларда жарық көрді. Саммит аясында Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралар кеңесінің кеңестен тыс халықаралық ұйымға айналдыру бойынша нақты қадамдар жасалады деген жоспар бар. Сондай-ақ қазіргі геосаяси жағдайды ескере отырып, Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары кеңесінің Азия континентінің 90% құрайтын мүше елдер арасында бейбітшілік пен диалог орнату үшін жаңа шешімдер қабылдауға ұмтылады. Жаһанның бақ өкілдері бірауыздан елімізде өтіп жатқан халықаралық іс-шараның өзектілігі зор және көптеген түйткілді шешуге серпін береді дейді. Геосаяси ахуал шиеленіскен кезде Астанадағы айтулы іс-шараға Түркия, Катар және Ресей президенттерінің қатысуы алқалы саммиттің салмағын арттыра түскені айқын. Мақпал Сержанқызы, Жания Қарашолақова, Хабар 24.